біздің депутаттық сауал қазақстан республикасының премьер министрі асқар маминге. Құрметті асқар ұзақбайұлы, мал басының санын өсіру мақсатында жануарлардың жұқпалы паразитарлық және ішкі жұқпалы емес ауруларына қарсы емдеу сауықтыру шаралары жүргізілуі тиіс. Бұл өз ретінде аурулардың алдын алу, диагностикалау және биологиялық препараттарды қолдану арқылы жүзеге асады. Сондықтан мал және құс шаруашылықтарын жоғары сапалы ветеринариялық биологиялық препараттармен қамтамасыз ету Қазақстан Республикасы ветеринария қызметінің басты міндеттерінің бірі. Мемлекеттік биологиялық қауіпсіздік үшін стратегиялық маңызы бар жануарлардың аса қауіпті ауруларына қарсы препараттарды өндіретін мемлекеттік биокомбинаттың болмауы себебінен жыл сайын қажетті ветеринариялық мақсатта вакциналар мен дәрі-дәрмектер Ресей, Чехия және Беларусь сынды шетелдерден сатып алуға мәжбүрміз. Соңғы 3 жылды алатын болсақ, республика бойынша жануарлардың аса қауіпті ауруларына қарсы ветеринариялық препараттарды сатып алуға республикалық бюджеттен 18,3 миллиард теңге бөлінген. Оның 12,8 миллиард теңгесі немесе 70% шетелдерге кетіп жатыр. Оған қоса ветеринарлық дәрілік заттар өндірісіне қойылатын Еуразиялық экономикалық одақтың 2016 жылғы 3 қарашадағы номер 77 шешімімен бекітілген халықаралық GMP тиісті өндірістік тәжірибе стандартының талаптары 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енеді. Бұл ретте отандық өндіріс көздерін дамыту мәселесі өзектілігі арта түседі. Агроөнеркәсіп кешенін дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасына сәйкес жануарлардың аса қауіпті ауруларына қарсы халықаралық стандарттарға сай сертификацияланған ветеринарлық препараттардың үлесі иммунопрофилактикалық шаралар бойынша 70%, ал диагностикалық тексерулер бойынша 80%-дан кем болмауы тиіс. Сондықтан елімізде тіркелген жануарлардың жұқпалы ауруларына қарсы ветеринариялық вакциналар мен биологиялық препаратты өндіру негізінде ветеринариялық санитариялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және отандық ғалымдардың өндіріспен байланысын нығайту мақсатында мемлекеттік биокомбинат болуы қажет деп санаймыз. Осы маңызды әрі күрделі сұрақ шешу үшін жоқтан бар жасау қажет емес. Ветеринария саласында елеулі жетістіктерге жеткен, вакциналарды әзірлеп, ғылыми зерттемелерді енгізіп келетін отандық ғылыми зерттеу ұйымдарын негізге алуға болады. Мысалы, Қазақ ғылыми зерттеу ветеринария институты, биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институты және Қазақ ұлттық аграрлық университеті. Бұл жағдайда ғалымдар әзірлеген биопрепараттардың тәжірибелік үлгілерінің желісін құруға немесе институт базасында авторлардың бақылауымен жануарлардың ауруларына қарсы әдістер мен жаңа препараттардың өндірісін ұйымдастырар еді. Алайда қазіргі уақытта аталған ұйымдардың материалдық техникалық базасы жоғары өнімділікпен ірі ауқымды дәрі-дәрмек шығаруға бейімделмеген. Бүгінгі күні ветеринарлық препараттардың әлемдік өндірісінің жиынтық көлемі 35 миллиард доллар. Осы саланы жүйелі түрде дамыту арқылы біріншіден біз ішкі нарықты отандық препараттармен қамтамасыз етер едік. Екіншіден еліміздің географиялық орналасуын қолданып Орталық Азия мен Таяу Шығыстың нарығына шығып қаржылай пайда көруге де болады. Сонымен қатар өзге елдерден экспортталған немесе елімізде өндірілген ветеринарлық препараттардың тиімділігі жеткіліксіз болуы мүмкін және оларды бақылаусыз қолдану кейбір аурулардың эпизотиялық ошақтарының пайда болуына алып келуі ықтимал. Осыған байланысты елімізде биопрепараттардың сапасын бақылау бойынша тапсырыс берушіден де, өндірушіден де, тұтынушыдан да тәуелсіз мемлекеттік ғылыми бақылау ұйымын құру қажет деп санаймыз. Мысалы, ветеринарлық препараттарға мемлекеттік тапсырыс беріледі. Оған Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдің жеке және заңды тұлғалары қатысады. Тапсырыста көрсетілген препараттардың сапасы бойынша талаптарға сай келетінін дәлелдейтін тексерісті өндіруші өзі жасайды. Мұндай тексеріс жасайтын мемлекеттік ұйымдар Ресей, Беларусь және Украина сынды ТМД елдерінде бар, ал Қазақстанда жоқ. Бұл жағдай қисынға келмейді. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, айтқандарының негізінде ұсыныстарымыз. Біріншісі, инвестиция тартып, GMP стандартының талаптарына сай елімізде баламасы жоқ жаңа мемлекеттік биокомбинат салу немесе өз зауыттары бар жекеменшік жауапкершілігі шектелген серіктестіктерге
мемлекеттік грант бөліп, я болмаса займ немесе ғылыми жабдықтарға лизинг беру арқылы қолдау көрсетіп, бәсекелестікті ортаға беру. Екіншісі, қазақ ғылыми зерттеу ветеринария институты сынды ұйымдарға мемлекет тарапынан ерекше қолдау көрсетіп, немесе қолданыстағы мемлекеттік бағдарламаларды бейімдеп, биопрепараттардың көлемін ұлғайтуға және елдің ішкі нарығын қамтамасыз етуге мүмкіндігін. Үшіншісі, ветеринарлық препараттардың сапасын бақылайтын тәуелсіз мемлекеттік ғылыми бақылау ұйымын құру мүмкіндігін қарастыру қажет. Осы айтылған мәселелер оң шешімін тапқан жағдайда елімізде ветеринарлық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп қойына қоймай, мал басы мен одан алынатын өнімдердің саны мен сапасын арттыруға және мал шаруашылығы мәдениетін дамытуға қол жеткізуге болады. Құрметпен Қазақстан Республикасы Сенатының депутаттары Жұмағазиев, Бектаев, Әкімов, Елеманов, Мусин, Нұралиев, Тағын, Төреғалиев.